Үйіңізде береке болсын десеңіз, өміріңізге береке болсын десеңіз, аламға рахмат үшін жөнөтілген пайғамбарға салават айтуды үйренгіле. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. Мен Египетте оқыдым. Египет қалпы өте жөнөкөй. 70-60% кембағал, фақир болып жашаған, мұқтаж болып жашаған. Бирок келіп тұрып, таксиске тоқтатасында сұрайсыз да. Ал-Азар университетке қайдан барады десеңіз, салли аля наби, пайғамбарға бір салават айт дейді. Аллахумма салли аля Мухаммад десең, Мойытта азыр 34-ші маршрутқа отырсаң туз алып барады дейді. Біреуге келіп, мұсылман бір туған саат қанша десең, салли аля наби, пайғамбарға бір салават айтын дейді. Аллахумма салли аля Мухаммад десең, 2-ге 10 минут қалды дейді. Әрбір емеді. Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға болған сүйігіз. Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин. Ey Muhammad, seni аламға рахмат үшін жөнөтілдік дейді. Бирок біз рахмат үшін келген пайғамбар жөнінде еш маалыматыбыз жоқ.